Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ауырлық күші. Осы ауырлық күш туралы бір аңыз бар. Ньютонға байланысты. Мысалы, мынандай бір тал тұрса, осы талдың басында алма тұрса. Алма тұрса, егер мысалы алма үзіліп кетсе, жерге құлайды дейді. Яғни неге құлайды? Мысалы басында жылдамдығы оның 0 еді. Жылдамдығы 0 еді. Кейін жылдамдығы бірден өзгере бастайды, егер үзілсе. Үзілсе жылдамдығы өзгере бастайды. Яғни какой-то бір жылдамдықпен жерге құлайды. Қайтадан жылдамдығы 0-ге айналады, өйткені оған жердің күші әсер етеді, кері әсер күші тоқтатып қояды. Осыған байланысты аңыз бар. Ньютон қасында үш жерде отырған, Ньютон үш жерде көріп отырған. Сөйткенде ойланған. Неге алма құлап түседі? Жылдамдығы басында 0 болған болса, жылдамдығын өзгерген болса, значит осы жаққа қарай бір күш бар ғой деп. Мына ағашқа, мына алмаға әсер ететін какой-то күш бар. Ол күш болмаса, осы күш болмағанда бұл құламайтын еді деп ойланған. Бір қандай да бір тартылыс күші бар деп. Сосын бар бұл ойланған. Мысалы бір мынандай шелек болса, осы шелекке ұшына жіп байлап қойсаң былай, сөйтсең да бұлай айналдырып тұрсаң, шелекті айналдырып тұрсаң, бір уақытта жіберіп қалсаң, мысалы мына жаққа қарай фум ұшып кетеді, жіберіп қалсаң. Ал жібермесең, осылай айналып тұра береді, яғни жібермесең ұшпайды, жіберсең ұшып кетеді. Енді Ньютон ойлаған, мысалы күн тұр, жоқ, жер тұр. Жердің сыртында ай тұр. Ай осылай шеңбер бойымен айналып жүре береді. Мысалы, бұл бірақ аймен, мысалы, мына жерде қазық болса, қазыққа жіп байлап қойсақ, жіпті мерге байлап қойғанбыз. Ол жіп жібермей тұрады. Аймен жердің ортасында жіп жоқ қой, ешқандай жіп жоқ. Бірақ мынау сияқты фуңмен түшіп кетіп баққан жоқ. Мысалы, мына жақ қарай қозғалып жатса, мына жақ қарай фуңмен түшіп кетіп баққан жоқ. Ол айналып жүре береді. Как будто мына жерден жіп байлап қойған сияқты. Жіп жоқ болса да, Ньютон осыны ойлаған, значит, мынау күнді, айды жер тартып тұрған ғой деп. Кейін барып, осыны ол дәлелдеген, айды жер тартып тұратын, және жер алманды тартып тұрады, айды тартқан сияқты, алманды тартып тұрады деп. Кейін барып, дәлші дәлелдеген, оны үлкен сабақта өтеміз, барлық дәлелдер бір-біріне тартып тұрады. Мысалы, екі алма болса, екеуі бір-біріне тартып, какой-да бір күшпен тартып тұрады бір-біріне. Бірақ тартып тұрған кейін, мысалы, жер сияқты өзіне сүйреп кетіп қалмайды, екеуі бір-біріне тұра береді, әкет қалмайды, өйткені бұлар өте кішкентай болған соң, оның әсері байқалмайды. Бір-біріне тыныш тұра береді. Мысалы, мынандай жерде тұрса, тыныш тұра береді. Ал жер сондай үлкен, мысалы, жер сондай үлкен болған соң, кіші денелерді өзіне тартып кетуге күш жетеді. Даже мына айды да тартуға өзінен күш жетеді. Сосын біз айтқанбыз әсер деген жоқ, оның орнына өзара әсер деген бар. Неге? Өйткені, мысалы, мына екеуінің арасында мынаны тартып тұрады деген жоқ. Бірінші алма екінші алманы тартып тұрады, ал екінші алма да бірінші алманы тартып тұрады. Яғни, екеуі де бір-бірін тартып тұрады. Дәл осыны Ньютон соңында дәлелдеген, екі дене бір-бірін тартып тұратын. Кез келген екі дене, мысалы, ай мен күн, ай мен жер, жерде жазып қойықшы. Айдап қойық. Ай мен жер, алма мен жер, адам мен алма, адам мен ағаш. Не қалды тағы? Шелек пен тағы бір шелек деген сияқты. Осының бәрі бір-бірін тартып тұрады екен.
Кішкентай болса ол білінбейді, үлкен болса білінеді. Осыны бүкіл әлемдік тартылыс заңы дейді екен. Бүкіл әлемдік тартылыс заңы, оны біз 9-шы сыныпта өтеміз. 9-шы сыныпта өтеміз. Тақырып бар өзі. Қазір просто осындай бар екен айтып өтіп кетемін. Сосын енді осыған байланысты бір тәжірибе жасап көрсек, мысалы бір төбеден мына жерден бір домалақ тұрсын. Осы шарды мына жаққа құлатып жіберейік. Құлатып жіберейік те, мысалы басында жылдамдық қанша еді? Басында жылдамдығы v тең 0 еді. Бұны v 0 десек, кейін барып 1 секундтан кейін v 1 десек. 2 секундтан кейін v 2 десек. 3 секундтан кейін v 3 десек. 3 секундтан кейін v 3 десек. Назар көбейіп отқан қойық. Ана же көбейіп қойық. Осыны зерттеген, енді неге таблицаға жазсақ. Осыны тәжірибе жүргізіп көрген, мысалы 0 секунд кезінде басында жылдамдығы мысалы 0 метр секунд болған. 1 секунд өткеннен кейін барып мысалы 9,8 метр секунд болған. 2 секунд өткеннен кейін барып 19,16 метр секунд болған. 3 секунд өткеннен кейін барып 29,4 болған. Мысалы әр кезде біреуінде мысалы 1 килограммдық данен алып көрген, біреуінде 3 килограммдық данен алып көрген, біреуінде 4 килограммдық данен алып көрген, біреуінде 7 килограммдық алып көрген. Әртүрлі шарларды алып көрген да. Массасы m болса. Сөйтіп әр кездегі делтабын тапқан. Делтабы бөлінген т-ны тапқан, яғни. Делтабы бөлінген т деген сөз v азайтылған v0 v бөлінген т десек, мысалы кез келген v1 ма, v2 ма, v3 ма солардың біреуіне қоямыз. Одан 0-ді бастапқысын алып береміз, оны сол уақытқа бөлеміз. Мысалы басында 0 кезде ешқандай жылдамдық өзгермеген, енді 0 болса 0. 1 секундтың ішінде жылдамдық 9,18-ге өзгерген. 9,18-ден азайтамыз 0-ді бөлеміз 1-ге. Тең болады 9,18 болады. Мына жерде де 4 килограмм болса да дәл осылай жылдамдығы 19,6 болған. 19,6-тан азайтамыз 0-ді бөлеміз 2-ге. Тең 9,18 болған. Кейін 29,4-тен азайтамыз 0-ді, бастапқыда жылдамдығы 0 болған. Бөлеміз 3-ге. Тең болған. Қайтадан 9,18 болған. Енді бізде мына жердің бәрін жылдамдығы 9,18, 19,6, 29,4 метр секунд болған. Кез келген дене. Бірақ бұны қай кезде болмады? Мысалға ауаның күшін жоқ қылып вакуумде ма бір жерде тастап көрген. Өйткені ауаның күші бар кезде, мысалы мен алдыңғы сабақта үйреткен, мысалы бір қағазды былай тастасаң, ол қағаз қасындағы шарға қарағанда тез түсамайды. Өйткені бұл қағаз былай қозғалып кетеді, ақырындап түседі. Мынау қағаз болса прямой түседі, шар болса. Өйткені астан ауаның күші әсер етіп тұрады қағазға, көбірек әсер етіп тұрады қағазға, ал шарға онша көп әсер етпейді. Сәл әсер етеді, болды. Сондай жағдайды болдырмау үшін былай сыртынан қоршап, ішінде ешқандай ауа жоқ жерде тастап тексеріп көрген. Ешқандай ауа жоқ жерде тастап тексеріп көрген, мынандай жерде, жауып тастаған жерде. Енді бізде алдыңғы сабақта күштің формуласын көргенбіз. Күштің формуласы F тең M дельта V бөлінген T еді. Бізде жерге тастаған кезде постоянно қандай болса да, мынау 9 дельта V-ны дельта T-ға бөлсек 9,8 шығады. Яғни бұл тұрақты жама екен.
тұрақты шама болған соң дельта V бөлінген t-ны біз 9,8 болған соң бұны өлшем бірлігі метр бөлінген секунд квадрат. Жылдамдығы метр секунд болса да, метр секунд тағы секундқа бөлсек метр секунд квадрат болады. Бұны ғалымдар G деген ат берген, осыған G деп. G деген сөз еркін түсу үдеуі. Еркін түсу үдеуі. Яғни үдеу деген сөз жылдамдығын арттырып жатыр. Яғни еркін түскен кезде осындай үдеумен, яғни жылдамдығы осылай артады. 9,8 қосу 9,8 секунд сайын 9,8-ге жылдамдығы арта береді. Осыны үдеу дейді. Мысалы, біз машинаны орысша ускорение дейді. Мысалы, бізде машина болса, осының жылдамдығы басында 0 болады. Басында 0 болады. Кейін жүре бере жылдамдығы вообще артып кетуі мүмкін. Мысалы, 200-ге баруы мүмкін. Яғни жылдамдығы өзгеріп жатса, уже бұда үдеу бар деген сөз. Үдеуінің өзінің шамасы болады. Еркін түсу үдеуі бойдың сонда бізде ауырлық күшінің формуласы мына дельта V бөлінген дельтатымыз G болса, mg деп қоя салады екенбіз. mg дөбесіне стрелканы берсек, былай қоямыз, және ауырлық күші әрқашан жерге бағытталған, В приблизительных расчетах ускорение свободного падения принимают равным 9,8 метра на секунду в квадрате. Жаңағы G деген еркін түсу үдеуіміздің екі түрлі өлшем бірлігі бар. Мысалы, біреу 9,8 метр бөлінген секунд квадрат. Екіншісі G дегеніміз 9,8 ньютон бөлінген килограмм. Енді екеуінде қайдан шыққан жерде көрсетейік. Так, біреуінде бұл G-ді қай тауып алдық, біреуінде G-ді былай таптық. Дельта V бөлінген T дедік. Дельта V деген ол метр секунд, метр бөлінген секунд. T деген ол секунд, метр секундты секундқа бөлсек, секунд пе секунд көбейтеді да, метр бөлінген секунд квадрат болып кетеді. Және де бізде F дегеніміз мынандай еді. F тең M дельта V бөлінген T еді. Осыны былай жазсақ, мына жерде еще F тең M G еді. Мына G мен дельта V бөлінген екеуі тең болып тұр ғой. Енді осы жерден G табатын болсақ, дельта V бөлінген T-ның орнына G-ді қойдық та біз мына G-ді. Осы жерден G табатын болсақ, F бөлінген M болды. Яғни өлшем бірліктері ретінде былай жазатын болсақ, күштің өлшем бірлігі ньютон, ал массаның өлшем бірлігі килограмм. Сонда ньютон бөлінген килограмм. Және де бұны тағы бір айтатын нәрсе, екеуінен де 9,8 емес, жуықтап есеп шығарған кезде оны 10 метр секунд квадрат деп шығарсақ та болады. Есептің берілгеніне байланысты есепте өзі осылай береді. Біресе немесе 9,8 деп шығар дейді, немесе 10 деп шығар деп болады. Әр кезде әр түрлі. Мына жерде 10 ньютон бөлінген килограмм деп осылай шығарсақ та болады. Есептің берілгеніне байланысты. Және де біз айттық, мұның бағыты әрқашан жерге бағытталған дедік. Және күштің еске түсірсек, күштің үш түрлі нәрсесі маңызды бізге. Біреуі шамасы, яғни цифрасы күштің, және де күштің бағыты, екінші бағытын, ауырлық күштің бағыты жерге бағытталған дедік. Және де енді түсіру нүктесі, қай нүктеге түседі күш. Күштің әсерлері неге байланысты деген кезде, осы үшіншісі әсер ету нүктесіне байланысты еді. Бұл 25-ші сабақта айтқанымыз оны. Енді әсер ету нүктесін табу қалды бізге. Егер бізге денеміз, мысалы, мынандай дене болса, мынандай дене болса, яғни бір шар болса, яғни денеміз шар болса, шардың центрі ол осы ауырлық күшінің әсер ету нүктесі болады, F.
Ал егер куб болса, кубтың мысалға мына диагоналымен алсақ, былай мына жағынан екеуін қоссақ, диагонал болады, былай қоссақ, және мына төбесі мен мына төбесін екеуін қоссақ, онда мына жер ровно ортасы болады. Былай қоссақ та болады. Ровно ортасы осы жерге. Осы ауырлық күшін күшілі нүктесі осының ортасы болады. Немесе мынандай, онда көп емес, просто 4 бұрышты осындай қаңылтырып берілуі мүмкін. 4 бұрышты қаңылтырып берілуі мүмкін. Оның да диагоналдардың қиылыс нүктесі осы ауырлық күшін түсіру нүктесі болады. Әсер ету нүктесі болады ауырлық күшінің. Енді андай ұзын стержень берілсін, онда ұзын. Бірақ бұл материал толығымен біртекті болу керек. Яғни мына жерге шейін темір ағаш болып кетсе болмайды. Барлығы темір ма, соның ішінде темір болу керек. Ондай болса, осының ортасы ауырлық күшінің түсіру нүктесі болады. Яғни әсер ету нүктесі болады ауырлық күшінің. Немесе 3 бұрыш берілуі мүмкін. Мындай 3 бұрыш берілуі мүмкін. Мысалы А, В, С болса, үшбұрышта медиана деген нәрсе бар. Медиана деген қарама-қарсы қабырғасын, бұрыштан шыққан медиана осы жақта қарама-қарсы қабырғасын теңдей екіге бөлінетін кесінді. Осыны медиана дейді. Мысалы бір медиана болса, мынау бір тағы медиана болса, теңдей екіге бөлу керек. Мынау бір тағы да медиана болса, осы медианалардың түсіру нүктесі, қиылыс нүктесі осы ауырлық күшінің әсер ету нүктесі болып табылады. Осының бәрі ауырлық күштердің әсер ету нүктелері. Және осы ауырлық күшіміз бөлсек, ауырлық күшіміз мынау жер шары болса, жер шарында экваторда бір басқа және полюстерде бір басқа болады екен. Яғни полюстерде сәл көбірек болады екен. Өйткені жерімізді ойлаймыз біз. Бұлай шеңберде ойлаймыз. Яғни шар деп ойлаймыз. Бірақ ол бұндай шар емес, сәл бұлай қисиып кетеді екен. Осылай сопақ болып болады екен. Мандарин сияқты. Мына экватор сызығы болса, жердің шын өлшемі мынандай қисиып кетеді екен. Неге? Өйткені бұлай айнала бергенсің, осы экватордың бойы айналасын бергенсің, мына жақ сәл қысылады екен да, мына жақ сәл созылып кетеді екен. Сонда полюстен жердің центріне дейінгі RP десек, бұл басқа радиус болса, полюстердегі радиус болса, полярный радиус болса, мынау экватордағы радиусты R экватор десек, екі түрлі радиус, екеуінде разница болады екен, айырмашылық болады екен. Яғни экватордағы радиус көбірек. Полярный радиустан алып тастасақ, примерно 21 километр көп екен. Соның есебінен, бағана бүкіл әлем тартылыстанда айтқанбыз біз денелердің бір-біріне әсер ететін күшті деп. Ол әсер ететін күш жерде, мысалға жерге жақын орналассаң қатты әсер етеді екен, жерден сәл алысырақ болсаң жай әсер етеді екен. Сонда мынау жердің полюсіндегі дейіміз бір басқа, жердегі
мына жердегі g-міз басқа көбірек болады екен. Мына экватордағы g-дан. Экватордағы g-дан көбірек болады екен. Бұл жерде сәл жердің центрінен алысырақ болып қалады. Мына жерде сәл жақынырақ болып қалады. Мынандай бір мысал есіп шығарайық. Мысалы, массасы 80 кг адамға әсер ететін ауырлық күшінің мәнін табыңыз дейді. Есепті мен жаңа айтқам, g-ді өзінің мәнін өлшем бірлігімен қанша деп алатынын соны береді. Мысалы, мына есепте g-ді 10 деп алуды берген екен. Берілген жазамыз. g тең 10 ньютон бөлінген килограмм, массасы 80 кг. Табу керек ауырлық күшін. Ауырлық күшін, мысалы, денеміз біздің бір шар болсын дейік, мынандай. Үлкен осындай шар болса, ауырлық күшінің ортасына әсер етеді және төменге бағытталған. Ал ауырлық күшінің формуласы бізде mg. Бұл өте қарапайым. Осы формуламен жұмыс істейміз. Массасы 80 кг. Көйдеміз g-ға 10 ньютон бөлінген килограмм. Килограмм мен килограмм қысқарады. Тең 800 ньютон. Жауабы. Жауабы. Денеге 800 ньютон ауырлық күші әсер етеді деп жазып қоямыз. Мен жерге өшіріп тастадым, қазір адам емес, оны дене деп жазайық. Өйткені мен адам деп алдым да, адам емес, бір домалақ шардың денесін сүйретіп салатын. Бұндай адам жоқ. Адамның қолы болады, басы болады. Сосын өзгерте салайық, адам емес, денеге әсер ететін нәрсе. Енді келесі есебіміз. Таудан құлап түскен дене өз жылдамдығын арттыра бастады. Дене ол белгілі. Таудан құлаған кезде бастапқы жылдамдығы 0 болады, кейін арттыра бастайды. Дене 4 секундтан соң қандай жылдамдыққа ие болды дейді. Міне g-міз берілген екен, және бұл жерде өлшем бөлінген метр секунд квадратпен берілген екен. 10 метр секунд квадрат. Уақытты жазамыз, тең 4 секунд деп табу керек жылдамдықты. Табу керек жылдамдықты. Мысалы, елестетейік, бір дене. Мына жерде мынандай тау бар дейік. Бір дене мына жерде тұр еді, бірақ құлап кете бастады. Енді құлап жатқан кезде оның жылдамдығы 0, ешқандай жылдамдығы жоқ. Арадан 4 секунд өткен соң мына жерге келді. Және уже бір жылдамдығы бар. Мына жаққа қарай бір жылдамдықпен кетіп бара жатыр. Неге? Өйткені ауырлық күшінің әсерінен бір т уақыт өтті. Осы кездегі жылдамдығын табу керек. Бізге белгілі дельта v-ны жылдамдықтың өзгерісін уақытқа бөлсек, онда әрдайым g шығады. Осы жерден дельта v-ны табатын болсақ, t-ны көбейтеміз g-ға. Ал дельта v дегеніміз мына v-дан аз етіміз бастапқы жылдамдық. Бастапқыда ешқандай жылдамдық жоқ. V-дан аз етіміз 0. Тең t көбейтілген g болады. Осы жерден v-ны табатын болсақ, t көбейтілген g болады. Осы біздің жұмыс істейтін формуламыз болады. Орнына қоямыз. V тең t-міз 4 секунд. G-міз 10 метр бөлінген секунд квадрат. Секунд пен квадрат кетсе, 10-ға 4 көбейтсек, 40 метр бөлінген секунд. Жауабы дене 4 секундтан соң өз жылдамдығын 40 метр секундқа жеткізеді деп жазып қоямыз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды.